Мен Дидар Дәулетұлы және тақырып Future Continuous. Future Continuous ол аты айтып тұрғандай созылмалы келер шақ. Яғни келешекте, болашақта ұзақ уақыт бойына тоқтаусыз іске асатын іс-әрекетті сипаттау үшін қолданылады. Ал оның жасалу жолы мұндағы subject ол бастауыш, will және be көмекші етістіктерінен кейін ing жалғауы бар кез келген етістік жазылады. Бұл future continuous шақтағы етістіктер жақтарға қарай айтарлықтай ешқандай өзгеріске ұшырамайды. Өйткені барлығында да will, be және ing жалғауы бар кез келген етістік жазылады. Бірінші жақта мысалға I will be singing tonight. Мен кешке ән салатын боламын. Екінші жақта мысалға You will be singing tonight. Сен кешке ән салатын боласың. Үшінші жақта мысалға She will be singing tonight. Ол кешке ән салатын болады. Ал көпше түрде мысалға They will be singing tonight. Олар кешке ән салатын болады. Ендігі кезекте осы future continuous шақтағы етістіктер сөйлемнің болымды, болымсыз, сұраулы түрлеріне қарай қалай ажыратылатынын білсек. Болымды сөйлем кезінде will be көмекші етістіктері және ing жалғау бар етістік жазылады. Мысалға, Азат will be studying at Казгу next year. Азат келесі жылы Казгуде оқып жататын болады. Ал болымсыз сөйлем жасау үшін біз will көмекші етістігінен кейін not көмекші сөзін қоямыз. Мысалға, Азат will not be studying at Казгу next year. Азат келесі жылы Казгуде оқып жатпайды. Ал сұраулы сөйлем жасау үшін біз will көмекші етістігін сөйлемнің алдына шығарып жібереміз. Ал be көмекші етістігі мен ing жалғауы бар негізгі етістік өз орнында қалады. Мысалға, Will Азат be studying at Казгу next year? Азат келесі жылы Казгуде оқып жатады ма? Сөйлемде қай кезеңдерде біз future continuous шақта сөйлейміз? Оның екі түрлі жағдайы бар. Бірінші жағдай unfinished action in the future. Яғни келер шақта тоқтаусыз іске асып жататын оқиғаны сипаттау үшін қолданылады. Мысалға, Нұрсұлу will be dancing as soon as she gets a grant. Нұрсұлу қалай грант жеңіп алады, солай билеп жататын болады. Бұл сөйлемде future continuous келер шақтағы іс-әрекетті, яғни созылмалы іс-әрекетті сипаттау үшін қолданылады. Ал екінші жағдай temporary activities, яғни болашақта, келешекте уақытша ғана іске асатын созылмалы іс-әрекеттерді, оқиғаларды сипаттау үшін пайдаланылады. Мысалға, I will be working this summer. Мен осы жазда жұмыс істеп жататын боламын. Ал бұл сөйлемде уақыт көрсетілген. Тек осы жазда ғана, одан кейін басқа жұмысқа ауысуы немесе жұмыс істемеуі мүмкін деген сияқты мағына шығады. Сонымен қатар, сұраулы сөйлем кезінде future continuous пен future simple'дың арасында да елеулі айырмашылықтар бар. Мысалға, future continuous шақта егер біз Will you be coming to my wedding party with your wife деп айтатын болсақ, жай ғана сен менің үйлену тойыма әйеліңмен бірге келесің ба деп сұраған сөйлем шығады. Future simple шақта, ал егер біз Will you come to my wedding party with your wife деп сөйлейтін болсақ, біз біреуге өтініш ретінде айтып тұрған боламыз. Ол менің тойыма әйеліңді ерте келесің бе деген сияқты.